Шығыс Қазақстан облысындағы Тархан ауылына су шайып кету қаупі төніп тұр. Ауылдың іргесіндегі Үлбі өзені қазір жағадағы кейбір үйлердің бау-бақшасынан ағып жатыр. Көктемде өзен суының деңгейі 6 және 5 метрге дейін көтеріледі. Соңғы 3 жылда өзеннің арнасы кеңіп ауылға тіпті жақындап келеді. Сондықтан дүлей толқыннан ауыл тұрғындарын үрей билеп отыр. Жергілікті атқарушы билік пен төтен жағдайлар қызметі жағаны бекітудің жоба жоспары енді жасап жатыр. Нақты жұмыстың қашан басталатынын әріптесім Олжас Керейхан білуге тырысты. Үлбі өзені жыл санап ауылға жақындап келеді. 3 жыл бұрын өзеннің арнасы 200 метрдей алыс болса, қазір кейбір үйлердің шетімен ағып жатыр. Өткен көктемде су аулаларға жайылып, тұрғындар бірнеше күн үрей құшағында отырды. Ағыны қатты тау өзені жолындағы биік ағаштарды тамырымен қопарып әкеткен. Арнасы да жыл санап кеңіп келеді. Это было на той, вот где берег был. Бұдан 28 жыл бұрын ауылды түгел су шайып кеткен. Ол кезде өзенің жағасы ауылдан алыс әрі берік болатын. Ал алдағы көктемде жағдай қалай болатынын елестетудің өзі қорқынышты. Өйткені өзенің ардасы мүлде бұзылып кетті. Жаға деген атымен жоқ. Қазір ауыл бойынша 40-тан астам үйге өзеннен қауіп төніп тұр. Кейбір үйлердің ауласындағы қоршаулары бұзып, бау-бақшасымен ағып жатыр. Все затопило и зашла к нам в огород, унесла вот часть забора уже. Ауыл тұрғындары жергілікті әкімдікке қауіпқа қарсы шара қолдануды өтінген, бірақ жағаны бекітіп тасқынға тосқын жасауды атқарушы биліктің сылбырлығына қынжылады. Летом я обратилась в акимат, приехала комиссия. Мен осы жазда ауыл әкімдігіне барып мәселені айттым. Комиссия келіп жағада ары-бері жүрді де, бұл негізі күмәнді мәселе деді. Қандай даулы және күмәнді мәселе болуы мүмкін? Дереу әрекет ету керек қой. Ауыл әкімі әрекет ету үшін жоба жоспар жасалып жатқанын жеткізді. 2012 жылы өзеннің бір шақырымға жоқ жағасы бекітілген, келешекте осы жұмыстар жалғаспақ. На сегодняшний день планируется. Қазір өзен жағасының топографиялық суреттері салып жатыр. Ол дайын болған соң атқарылатын жұмыстың жобасы сызылып, жұмыс көлемі анықталады. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінің мәліметі бойынша аймақта 87 ауылға өзеннен қауіп төніп тұр. Сондықтан 2020 жылға дейін жағаларды бекіту жұмыстары кезең-кезеңмен жүргізіледі. Биылғы жылы 13 елді мекенде жағаны бекіту жұмыстарын атқарамыз. Бұл ауылдарда қазір шамамен 2,5 мыңға жуық адам тұрады. Әрине тасқын қаупі жоғары ауылдарды бірінші қолға аламыз. Облыста 2018 жылы тасқынға тосқын жасаудың жоспарымен бөлінетін қаржы енді қарастырылып жатыр. Алдын ала есептік болжам бойынша әрбір ауданнан аз дегенде 40 миллион теңге бөлінбек. Ал арнасы Тархан ауылына біртіндеп жақындап келе жатқан Үлбі өзенінің жағасын бекіту үшін қанша қаражат қажет екені әзірше белгісіз. Шығыс Қазақстаннан Олжас Керейхан, Дмитрий Пыхтин, қорытынды жаңалықтар.